Урал қаласының тұрғыны өз баласына 4 миллион теңгеден астам берешек, яғни алимент төлемеген. Бүгінгі таңда шаһарымызда осындай алименттен жалтарған 80-нен астам борышкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Мамандардың айтуынша, олардың қатары жылдан жылға көбеюде. Себебі неде? Салдары қандай болмақ? Сюжеттен көрейік. Алименттің қарыз не парыз екенін ажыраталмай жүрген жайымыз бар. Заңға сәйкес бір балаға алимент мөлшері жалақы мен басқа да кірістердің 1/4 бөлігі көлемінде төленеді. Осы тұста төмен жалақының салдарынан ұлына алимент төлеу мүмкіндігінен айырылған қала тұрғыны Василий өз басындағы жағдайын айтып берді. Ол баласына 7 жыл ішінде шамамен 4 миллион теңге бережақ болған. По алиментам я изначально оплачивал. Алимент бойынша айтатын болсам, басында өзбей төлеп жүрдім. Кейін жалақының аздығынан, әрі бейресми түрде жұмыс жасағандықтан төлейтінін жағдайым болмады. Ал ресми түрде жұмыс істей алмаймын, өйткені төлем шотымды жауып тастады. Алимент төлемендіктен барлық құқығымнан айырды. Я, төлеуге міндетті екенімді білемін, бірақ баламды көруге әйелім қарсы. Урал қаласында жыл басынан бері алимент борышкерлерінен 300 миллион теңгеден астам қаржы өндірілген. Осылайша жалпы берешек 500 миллион теңгеге дейін төмендепті. Бүгінде 84 борышкер әкімшілік жауапқа тартылғанымен алимент төлеуден жалтарғандардың саны әлі де азаймай отыр. Ана жылы біз бүкіл жылда 73 борышкерді әкімшілік жауапқа тартылсақ, бізде қазір таңда 9 айдың нәтижесімен 84 борышкер әкімшілік жауапқа тартылды. Осы жылда және де оған қоса бір борышкер қылмыс жауаптылыққа тартылды. Заңға сәйкес алимент төлемеген үшін бірнеше әкімшілік шара қарастырылған. Республика аумағынан шығуға шектеу қою, қаржылық шоттарды бұғаттау, жүргізуші құқығынан шектеу. Сондай қылмыстық жаза түрлері де қолданылуда. Ахнет Қалам, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.